Қошақаныммен, құлыным, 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 Алла бере салған. Сәлем, мен сүйікті отбасым, болашақ ата, әже, аға, апаларым, нағашыларым. Мен сіздердің көптен күткен сәбиіңізбін. Мен әлі кішкентаймын. Білем, сіздерді ұзақ күттіріп қойдым. Мен 5 жыл бойы сіздердің армандарыңызда болдым. Сіздердің дұға тілектеріңіз, әкем мен анашымның әр үмітке толы көз жасы бекер кетпеді. Енді, міне, менің кішкентай жүрегім анашыммен бірге соғып тұр. Алла қаласа, 9 айдан кейін мен де сіздердің араларыңызда боламын. Анашым маған «Адай батыр балам, сен мықтысың» деп күнде айтады. Әкешім, анашым, мен сіздерді жақсы көремін. Сіздермен кездесуді асыға күтемін. Әкешім, сен мені күт, анашымды ренжітпе. Бауырларыма, баршаңызға қуаныш сыйлауға келемін. Мені күтіңіздер. Мен сіздердің сабыр мен сүйіспеншіліктің жемісімін. Сүйіспеншілікпен, кішкентай Қайратұлы немесе Қайрат қызы.